Өткен жұма күні қазақ елі археолог ғалым Виктор Зайбертті ақтық сапарға шығарып салды. Елордада өткен қаралы жиынға марқұмның туған туыстары, әріптестері мен билік өкілдері қатысты. Ботай мәдениетін ашқан әйгілі ғалым 75 жасқа қараған шағында қайтыс болды. Виктор Зайберт елімізге әйгілі ғалым, әрі археолог. Ол еліміздің ғылымы мен мәдениетінің дамуына елеулі үлес қосты. Виктор Федорович жылқының қолға алғыш солтүстік Қазақстан өңірінің аумағында үйретілгенін дәлелдеген. Әйгілі ғалым өмірінің соңына дейін еңбектенді. Көктемде келесі экспедицияға аттанбақ болып еді. Алайда тағдырдың жазуы басқа болды. Құрметті қонақтар, жолдасымды еске алып, соңғы сапарға шығарып салуға келгендеріңіз үшін алғысым шексіз. Ол көп жұмыс істеді, жұмысын жақсы көрді, ал біз оның жетістіктерін мақтан тұтамыз. Ол Қазақстанды бүкіл әлемге танытты. Виктор Федорович өмірінің 30 жылдан астам уақытын еліміздің және бүкіл Еуразия құрлығының ежелгі тарихын зерттеуге арнады. Шәкірттерімен бірге археологиялық қазба жұмыстарына ондаған мәрте шықты. Қаралы жиынға оның жақын достары да келіп, жылы естеліктерімен бөлісті. Мына Ботайда археологиялық экспедициямен мен ылғи балаларды әкеп жүрдім, сөздерге студенттерді бірінші курстың жаңа практикадан өтіп жүрдік. Сонда жаңағы бұлғысының жақсы мінезі балаға да үлкенге де бірдей қараушы еді. Студенттерді жұмыс күші ретінде емес, өзінің әріптестері ретінде қарап, жаңағы оқыту процесі мәселен, студенттер күрекпенен жұмыс істеп жатып, оқыту процесінде қатынасатын. Виктор Зайберттің көпшілік еңбектері Қазақстанда ғана емес, шетелге де танымал. Марқұмды соңғы сапарға шығарып салуға туған туыстары мен әріптестері, сондай-ақ билік өкілдері де келді. Это на самом деле выдающийся учёный. Виктор Зайберт көрнекті ғалым, әлемге әйгілі адам. Біз ол кісіні мақтан тұтамыз. Өте өкінішті, қабырғамыз қайысып отыр. Мен тағы да шын жүректен туған туыстарына көңіл айтамын. Мы чтим его как великого историка. Біз Виктор Зайбертті ұлы тарихшы, археолог, өз жерінің патриоты ретінде білеміз. Өте білікті ғалым еді. Туған туыстарына қайғырып тұрып көңіл айтамын. Жатқан жері жарық болсын. Виктор Федорович, он до конца жил своей работой, любимой работой. Виктор Федорович өмірінің соңына дейін еңбек етті, қол қусырып отырмады. Бір ай бұрын ол кісіге хабар басқан едім. Сол сәтте ауруханада болды. Бірақ соған қарамастан онымен жарты сағат сөйлестім. Ол өзінің көптеген жоспарлары туралы айтып еді. Осы жылы сүйікті ісін қайта жалғастырғысы келді. Алайда тағдырға қарсы тұра алмайсың. Тағы да көңіл айтамын. Виктор Зайберттің ісі алдағы уақытта жалғасады. Жақын арада солтүстік өңірде Әлкей Марғұлан атындағы археология институтының филиалы және Қазақстан тарихы мен этнология институтының филиалы ашылады. Нұрбол Балғабеков, Илья Кудряков, Орал Әміренов, жаңалықтар қызметі.